көлігін бассейнге айналдырған. Алматыда машинасының артқы бөлігін суға толтырып, көше кезген жүгенсіз жүргізушіні полицейлер іздеп жатыр. Төрт жігіттің пикаптың жүксалғышында демалып отырған видеосы ғаламторды таралды. Тіпті өздері жасап алған бассейндегі суды әрбер шашып ойына келген істепті. Десе де мұндай заң бұзушылығы үшін әбден көңіл көтерген жігіттер емес, көліктің жүргізушісі жазаланбақ. Мұндай көріністі алматылықтар бұрын соңды көрмеген, сондықтан көлікті бассейнге айналдырып, көше кезген тентектердің әрекеті көпті таң қалдырды. Тіпті олар жүксалғышта суға шомылғанымен қоймай, суды әрі-бері шашып, көшенің бойында ойына келгенін істеген. Есесіне мұнысына өздері де, пикаптың жүргізушісі де дән риза. Жылжымалы бассейнде көңіл көтерген төртеудің бұл әрекетін жұрт қызу талқылап жатыр. Көбі мұны аптап ыстықтан қорғанудың амалы деп тауып, жігіттердің тапқырлығына тәнті болды. Енді бірі жол қозғалысына қауіп төндірген есер соқтарды жерден алып, жерге салып жатыр. Мұндай ыстыға орайында осылай істеу керек. Жарайсыңдар. Иә, жол ережесін бұзған шығар, бірақ халықты таңғалдыра білді. Көңілді жігіттерге елдің назар аударғаны жетіспей жүрген сияқты. Соңғы кездері жүксалғышпен кішкентай балаларды тасымалдайтындар да көбейіп кеткен. Мәселен, мына видеода Volkswagen-нің артында бүлдіршіннің жатқаны анық көрінет. Бұл үшін оның жүргізушісі жауапкершілікке тартылған, яғни 22 мың теңге айыппұл арқалапты. Ал өзі баланы жүксалғышқа қамауын көліктің тым тар болуымен түсіндірген. Оның сөзіне айтатын болсақ, біраз адамдар автокөлігіне сыймаған, сондықтан да кішірек балаларды со артқа қарай тиін деп. Енді бұл қауіпті ғой деген сұраққа оны білем, бірақ амалым болған жоқ деп әлегі айтуда. Осылай жүксалғышты орынсыз пайдаланатындар апатты жағдайларға себеп болуы мүмкін дейді полицейлер. Яғни көңіл көтеремін деп өзінің де өзгенің де өміріне қауіп төндіреді. Сондықтан жолды ойыншыққа айналдырмау керектігі қатаң ескертілген. Ал машинаны бассейнге айналдырған тентектер полицейлердің өзін таңғалдырған. Өткені мұндай жағдай қалада бірінші рет тіркеліп отыр. Алайда заң бұзушылық үшін тек көліктің жүргізушісі жазаланады екен, онда да айыппұлмен құтылмақ. Ал жүксалғышта шомылғандарға заң бойынша жаза қарастырылмапты. Нұргүл Нұрланқызы, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы.